еліміздің оңтүстігінде оқушылар мен ұстаздардың коронавирус жұқтыру дерегі жиілеген бүгінде шымкент қаласында төрт мектеп карантинге жабылды ал сыр өңірі мен қостанайда шектеу шаралары жеңілдеді аймақтардағы ахуалды әріптесім әділбек серікұлы баяндайды шымкентте індет анықталған мектептердің үшеуі мемлекеттік төртіншісі жекеменшік білім ұясы ғимараттарға дезинфекциялау жұмыстары жүргізілді жеке мектептің карантин мерзім аяқталып ертеңнен бастап сабағын дәстүрлі форматта қайта жалғастырат. ал үш оқу ордасы екі аптаға дейін онлайн оқиды жалпы коронавирус тарағалы шымкенттік 95 оқушы кесел жұқтырған ал қызылордада жанкүйерлер араға бір жыл салып стадионға қайта оралатын болды футбол сүйер қауым алдағы жексенбіде өтетін қазақстан чемпионаты аясындағы қайсар мен тараз командаларының бәсекесін трибунадан тамашалайды бүгінде өңір коронавирус картасы бойынша жасыл аймақта осыған сәйкес спорттық шаралар кезінде көрермендерді кіргізуге рұқсат берілді дегенмен жанкүйерлер саны аренаның сыйымдылығының 20 аспауы тиіс қостанайда бүгіннен бастап бірмен мен бесінші сыныптар аралас оқыту форматына көшті сонымен қатар ойын сауық өткізетін аумақтарын қоспағанда сауда орталықтары аптаның барлық күнінде шектеусіз жұмыс істейтін болды алдағы демалыста 20% ғана көрермен жинап спорттық шарылар өткізуге рұқсат берілді өңірдегі тілшілердің көмегімен әділбек серікұлы нұрлыбек нұрмахан қазақстан ұлттық телеарнасы